Құрметті жерлестер, қадірменді ағайын, өздеріңізге белгілі Ерекла су қоймасынан өте қомақты көлемде Жайық өзеніне су жіберілуде. Бұл су ертеңгі таңда Жайық өзені арқылы Атырау жеріне де жетеді. Сондықтан да бұл өз тарапынан үлкен су тасқыны қаупын тудыруы мүмкін. Осы сәттердің мәселелердің бәрін қарай тұра, барлық күш құралдарды жұмылдыру үшін, барлық осы қауіпке дайын болуымыз үшін мен арнайы төтенше табиғи сипатта төтенше жағдайды жариялауға шешім қабылдадым. Бұның төңірегінде бүгін ертең келіп қалып отқан бізге қауіп жоқ, сондықтан да паника ұйымдастырмай, барлығымыз бірігіп отырып осы қауіпке дайын болуымыз керек. Біз әрқашанда біргеміз.